Ал Петропавлда ол жастары деп аталатын құрылыс жасақтары құрылды. Олар көктемгі тасқыннан зардап шеккендерге үй салып, жаз бойы сол аумақтарда еңбек етеді. Қатарға қабылданған жас мамандар салтанатты шеру өткізіп, алғашқы жұмыс күніне кірісті. Аймақтағы ахуалды Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Бүгін құрылыс жасағына алғашқы 80 студент қабылданды. Олар жаз бойы көктемгі тасқыннан зардап шеккендерге үй тұрғызады. Салтанатты шеру барысында аға буын өкілдері жастарға ақ жол тілеп құрылыс алаңына шығарып салды. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзі жеке келіп, тұрғындармен кездесіп, жағдайды біліп, тиісті үкіметке, тиісті мемлекеттік органдарға тиісті тапсырмаларды беріп, және сол кезде басқа өңірлерде де, осы өңірлерде де тұрғындармен кездескенде президентіміздің бір берген уәдесі бар. Ешкім жаңа көмексіз қалмайды, ешкім назарсыз қалмайды. Сондықтан ол баршамыздың азаматтық борышымыз. Қатарға қабылданғандардың бірі Мұхаммед Амин Уалихан. Ол Петропавлдағы колледждің 3-ші курс студенті. Жас маман жазда демалудың орнына ақша тауып, үйсіз қалған отбасыларға көмек бермек. Бұл жерге келген себебім өңірдегі болып отқан жағдайларға байланысты баспанасыз қалған отбасылардың тез-тез баспаналы болуына көмек қолын көрсеткім келеді. Және де бір жағынан мен өзім тәжірибе аламын бұдан. Және де айлыққа жұмыс істеп ақша табамын бір жағынан. Қазір қала шетіндегі ықшамауданда 500 үй салынып жатыр. Олар тұрғындарға дайын күйде тапсырылады. 10 соттық жер қоршалып абаттандырылады. Бұл мақсатқа Қазақстан халқына қоры мен еліміздің ірі компаниялары қаржы бөлді. Енді студенттер жаз бойы осында жұмыс істейді. Осылайша олар тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың тезірек үйлі болуына азды көпті үлесін қоспақ. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, солтүстік Қазақстан облысы, 24 кезет.